Тартасың өткен күн түніме. 3 hours later. Hey, бәріне сәлем достар, сендермен болған мен Еракизет, қалдарың қалай? Короче, достар, бүгін біздер Абунга ойнауды жалғастыратын боламыз. Достар, короче, Абунганы білетін шығарсыздар, негізінде мен түсіргенмін бірінші бөлімін, и екінші бөлім түсіремін деп, короче, түсірмей кеттім, и және де қолда тимей кетті, ренжімеңіздер. И, короче, достар, міне Абунганы ойнауды жалғастыратын болдым. Типа, көп негізі сағындым, достар, шындықты айту керек, Абунганы сағындым. Абунга жақын, достар. Міне, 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 тездетіп жүгіре бастапты, көрдіңіздер ме, достар? Біз өте мықты миссия орындап жүрміз. Тупик. Үй, о, міне, достар, қашып үлгердік. Үй, не, достар, качествосы жаман болып қалды. Үй, өлтіріп тастады, достар. Әдеттегідей. Достар, деймін, мына Абунга сөйлеттіруге вообще мүмкіндік бермей жатыр. Қазір Абунга қатты мықты болып кеткен, негізі өте тез қуалайтын болған. Мә, достар, жабыстырып тастады бізді. Құрсын, басқа картаға кірейікші, достар. Мынау маған чё-то болмайтын сияқты. Так, достар, мен Сигманы қостым. Сигма дегенде андай TikToktағы бар ғой, дос. Сол Сигманы қостым, короче. Ана Арген емес, ойлап қалмаңыздар, Арген анау мынау деп, ондай емес, Сигма. Үй, мынау. Үй, мынау қайтеді? Уа, міне, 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 Сигма деген бауырым, міне, міне. Үй, бауырым, қой. Достар, осы TikTokта қатты хит болып кетті Сигманың, анау Аргеннің несі, видеоларым. Міне, мені осылай жабыстырып тастайды. Себебі ол Сигма. Мәссаған, артынан қамай келе жатыр, достар, Сигма. Ой, тупик. Ей, ё-моё, достар, мен не білдіріп жатырмын? Кәне көрсете салайын, міне. Қараңыздаршы, тез жүгіреді. И потом мен жабыстырып тастады. Ё-моё, не тірлік бұл? А, мына жаққа лестница, е? Ей, отыр, отыр, отыр. Ойбай, Сигма келе жатыр, достар. А, міне, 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 міне. Ей, мына жаққа кіре аламын ма, не ол? Аха, ей. Мәш, кіріп кеткен қайда кетті деймін да. Мен бұрынғы әдетіме бастым ау деймін чё-то, достар. Анан қараңыздар. Ой, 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 кел. Тұрысы жаман ғой, достар. Мә, саған, Сигма, қайтесің сен? Псих десей. А, секретімді басса, жай жүреді, е? Далаға шығып кете аламыз ба біз? Ей, тоқташы. Ой, мынауың қайтеді, достар, мен ойнамаған көрінген сияқты чё-то. А, мін бәсе, достар, далаға шығатын жол бар еді ғой. Міне, достар, мектеп кім білмейді, сол балаларға түсіндіре кетейін. Ана Сигма жүгіріп келе жатыр, қараңыздар, достар. Келе жатыр әне, айттым ғой, ой, құдайым ай. Қаштық, достар. Ол Сигма ашулы. Ей, түш, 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 түш. Сигма қой. Сигма ашулы, достар. Қатты ашулы. Сигма. Ей, ё-моё. Сигма қой, бауырым. Ох, ема, достар. Қайтеді? Сигма бол деп айтайын десем, өліп қалдым. Ничего, достар, ничего. Емес, бірақ кішкене өлдім, өлдім, достар, өлдім болды. Басқа картаға кірем болмайды мынау. Айтпақшы, достар, бізде новый карта бар, міне. Ана жолғы бөлімде негізі осы. Ойбай, ойбай, ой, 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 қайтеді мынау, ой, қой. Мәссаған, мынау қайтеді. Ойбай, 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 қалжың айтамын, бауырым. Достар, осы бар ғой, мынау, мына персонаж маған ұнамайды, сол үшін бар ғой, достар. Осыны таңдадым, енді мынау артынан қалмайды. Бұның бір жаман жері, дауысы да жаман, ана түрі де қорқынышты бар ғой, достар. Көрсетейін ба түрін? Аңғарыңыздар, аңғарыңыздар. Ой, мынау қайтеді. Мә, көрдіңіздер ме, достар? Мәссаған, мынау чё-то оянып кетті ау деймін, мына қасқыр. Қай жерде бұл мешок? Ал, достар, мен қазір новый картаны ашып жатырмын. И және де жаңадан персонажды таңдадым. Ол персонаждың қазір өлеңі жақыннан кейін, так, жақындағаннан кейін, достар, өлеңінен бастап уже тани бастайтын шығарсыздар. Қазір түрін көрсетемін, ол батырдың түрі. А, анау келе жатыр, аңғарыңыздар. Жақындаса өлең бар ма бұда? Ей. А, міне. Міне, достар, гигачат шақырдым мен, короче, қонаққа. Так, мына гигачат че-то мені анау айтқандай қатты қуалап атқан жоқ десем, қатты қуалап келе жатыр. Қайтеді мынау, мен жүгіре алмай жатырмын. Достар, мен жүгіре алмай жатырмын десем, мынау мен конкретно өлтіріп тастады. Мына гигачатта, иә. Так, секіре бермейші, құрысын, секіре бер. Так, мен қай жерге кетіп қалдым, достар? Мәссаған, новый картаны мен әзірше білмеймін. Мына жақтың есігі жабық. Болды, анау гигачат маған қарай келеді и мені талқандап тастайды. Гигачат жақын жерде. Қаштық. Арғы бетте, достар, гигачат. Жүгірсей, мынау қалай-қалай жүгіреді өзі? Жүгірсей, секіріп. Барынша жүгіріп жатырмын, достар. Қараңыздаршы, мынау жүгіре алмайды мына персонаж. Ана гигачат келеді қазір, осылай жүріп өлтіреді бізді. Мәш, ойнап кетті ғой бір жерін. Мәссаған. Мына новый картаны сіздерге көрсетейін дегенмін, мынаның екінші этажы бар ма не? Жүрші, барып көрейік, достар, тексеріп көрмесек болмайды. Төбесіне шыққым келіп тұр бар ғой, или төбесіне шығуға болмай ма? Кіруге болмайды. Мына жерінде еш нәрсе жоқ. Ана гигачат келмей ақ қойсын әзірше. Мына жерге кіруге болмайды, мына жерге де болмайды, мына бір жерге де. Сонда мынаның төбесін не үшін істеп қойған? Мына төбесін не үшін істеп қойған деймін да, достар. Төбесін босқа тұр. Барғым келіп еді соның төбесіне. Ана гигачат че-то келмей қалды, достар. Менен қорқып қашып кетті ау деймін ау. Мәссаған, достар, көрдіңіздер ма? Мені қорыққан ғой демек. Ерасыл батырға тиіспей ақ қояйын деп. Мына жерлерде не бар өзі вообще? Мәссаған, мынаны қараңыздар. О, төбесіне көтерілетін жер бар екен, міне. Бәсе, ей. Гигачат осы жақта келіп өлтірмесе екен енді. Ойбай, келе жатыр ғой. Тамам болса. Ой, ой. Келеді анау. Мынау қайтеді? Ой, мынау қайтеді, достар, мынау қуа ма? Қалай өрмеледі анау? Анау тағы да жақын жерде. Тығылып қалсақ не болады, а, достар? Так, тығылып қояйық. Достар, как гигачаттан тығылатын боламыз. Давайте осы бір катка қаяқтан келеді? Гигачат, достар, айтқанымдай мықты. Осы гигачаттан қашқым келіп еді. Міне, достар, гигачаттан қаштым. Так, ана жаққа қайтадан барамыз, достар, қазір қараңыздар. Мына че-то менің қолым үйреніп жатыр бар ғой, достар, шынымды айтсам. Ойнай алмай жатырмын. Анау бір тоқтасам бітті, өлтіреді мені. До конца, Ера, до конца. Не үшін мен аяққа бармадым деймін да, достар. Міне мына жерде ғой, мына жерде. Фу, кетіп кетеміз да ана. Блин, мына үшін. Достар, көрдіңіздер ме? Мен үлгере алмай жатырмын бар ғой. Ойнай алмай жатырмын бар ғой. Ай-ай-ай. Гигачат мына жақтан келді. Қалай келді сонда бұл? Ал, достар, деймін да, сөйтіп мына жақтан гигачат шығып келетін сияқты, достар. Қаяқта гигачат? Ой, ё-моё, тітіркеніп кеттім ғой, ё-моё, достар. Мейлі. Міне, достар, осымен менің видеом аяқталды. Енді қысқаша болса да енді, достар, ничего, енді тағы да сап тұратын боламын. Енді кішкене тездетіп салып отырамын, достар. Кішкене видеоларым бір тема-тема видеолар салып отырамын. Бұйыртса, Алла қаласа соны нәсіп етсін, достар. Так, әзірше YouTube'қа осы видео жарайтын сияқты. Так, мына жақта мен гигачаттан, достар, бүгін жестко таяқ жедім. Мен гигачаттан көрген шығарсыздар. Абунгадан емес, мен гигачаттан таяқ жедім. Бір удардан мен ұйықтатып тастады гигачат. Ұятсыз мен қонақ екен деп көрмейді. Так, мына жерден бың кетіп кетеміз ана. Мәссаған, мынаны қараңыздар. Вент, мынаны қараңыздар. Гигачат мына жаққа келе ала ма, достар? Сол қызық болып тұр маған. Келетін шығар, бірақ келмейтін шығар. Ол да бүйтіп прикол ұстаймыз ғой. Мынаның үстіне тұруға бола ма? Секірме, ей. О, міне, достар. Қандай керемет, мен сонда қай жерден тоқта түш. Түсіп қалма. А, мен ана жақ емес пе бұл? Гигачат келе жатыр. Қай жерден келеді екен? Жақын. Анау қай жерден келді, достар? Мынау гигачатын деген мықты ғой. Көрдіңіздер ма, достар? Гигачат өте мықты и бір удардан әшейін ұйықтатады. Мына жақта 100 қыпым тұр. Мақұл, достар, сіздермен болған мен Ера Изет. Сау болыңдар, достар. Короче, бітті видео. Иу. Мына жаққа тығылуға болады екен. Болды, осы жерге тығыламын келесі жолы. 3-бөлімді күтіңіздер. Кет. Ойбай, мынау қайтадан келе жатыр.